Саламатсыздар ма? Менің есімім Салия Смайыловна, мерген ісі пәнінің оқытушысымын. Бүгінгі өтетін сабағымыз клизмалар. Ауруханаларда клизманы бөлімшелерде арнайы бөлмеде жасайды. Қолымызды гигиеналық деңгейде жуамыз. Қолғапты киеміз, арнайы киімдерді киеміз, қалпағымызды, маскамызды, арнайы халатты дайындаймыз, штативті, кружка С марқаны, залалсыздандырылған ұштықтарды, сүрткілерді, вазелин майын, антисептикті және бір рет пайдаланатын шпательді, пеленканы, клеенканы, залалсыздандыруға арналған ыдысты, әжетханаға арналған қағазды, қауіпсіз жоюға арналған контейнерларды, шылапшынды, клеенканы төсейміз, оның үстінен пеленканы салбыратыңқырап кушетканың жанына қоямыз. Ұштыққа вазелин майын жағамыз. Шпательді қауіпсіз жоюға арналған контейнерге тастаймыз. Пациентті қырымен жатқызып, қолымызбен, оң қолымызбен бірінші, екінші саусақпенен анал тесігін ашып, оң қолымызбен ұштықты енгіземіз. Бірінші кіндікке қарай бағыттаймыз 1-2 сантиметр, қалғанын 8-10 сантиметрді омыртқаға қарай қатарластырып енгіземіз. Вентильді ашып, суды жібереміз. Суды аяғына дейін жібермейміз, кружка С марқада кішкене қалтырамыз. Содан кейін вентильді жабамыз. Ұштықты сүрткі арқылы ұстап алып, айналмалы қозғалыспен жайлап шығарамыз. Ұштықты қауіпсіз жоюға арналған контейнерге тастаймыз. Кружка С марқаны штативке ілеміз. Қағазбенен пациенттің анал тесігін астынан үстіне қарай сүртеміз. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет.